Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Германияға ресми сапары аясында осы елдің бұрынғы канцлері Герхард Шредермен кездесті. Тараптар екі елдің арасындағы іскерлік байланыстардың келешегін талқылады. Президент Қазақстанға Германиядан қомақты инвестиция тарту қажеттігін айтып, бизнес қауымдастыққа жайлы жағдай жасалатынын жеткізді. Арнайы экономикалық аймақтарда жеңілдіктер ұсынылады деді Қасым Жомарт Тоқаев. Бұл ретте Германияның бұрынғы канцлері тек ірі компаниялар емес, шағын кәсіпорындарға да Қазақстанда жұмыс істеуге мүмкіндік беру қажеттігін атап өтті. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың сізге деген ыстық ықыласын жеткізгін келеді. Германия бізге инвестиция құйған елдердің ішінде 12-ші орында. Осы жағдайды жақсартуымыз керек. Біз неміс инвесторларына айтарлықтай жеңілдік жасай аламыз. Ол үшін арнайы экономикалық аймақтарымыз жұмыс істейді.